Жамбыл облысында малға тағы да қасқыр шапты. Бұл жолы түз тағысы бүтін бір шаруа қожалығының 200-ден астам қой мен ешкісін қырып кеткен. Оқиға Талас ауданы Қызыләуіт ауылы маңындағы шаруа қожалықтарының бірінде болды. Міне мына кадрлардан бірнеше адамның қорада мал терісін сыпырып жатқанын көреміз. Қыруар шығынға баттық дейді мал иелері. Олар таланған қойдың жартысын сойып, арам қатқанын өртеген. Келген шығын есептелуде. Қазір аумақтағы ауыл тұрғындары шаруаға жылу жинап жатыр.